жиырма бес бөлу он екі ма мына ә, жерде а нүктесі мына жерде тұр б нүктесі мына жерде тұр мынауымыз р үш мынауымыз р төрт мынау р екі мына р бір мына екеуі тізбектей мына екеуі тізбектей бір біріне параллель болсын ер бір екі дегенің бір мен қосасын үш болады ер үш р үш пен жеті болады р жалпы сенің тең болады үш 7 жеті үш қосылған жеті

мхм мынау екеу болған жағдайда только иә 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 м новый тақырып бастайық та ағай ма иә почти болдық тоүз жиырма төртпослдн жиырма төрт жиырма төрт так көріп тұрсыңдар ма иә мынау р бір мынау р екі екеуі бірбіуіне параллель жалғанған значит о бір мен о екі енді ол у жалпыға тейін. у жалпы бар осыдан ай бірді табатын болсақ мынандай болады бір ал ай бірмен ай а екі тең ә, ай бірмен ай екінің қосындысы бізге ай жалпыны береді Қай екі деп отырғанымыз у екі бөлінген р екі ол да бір болады қосамыз екі болады кернеу so, кернеуі неді мынау тең болған соң ба ау неді параллель жалғанса кернеулері тең болады и сол кезде бір бола ма иә мына екеуі бірдей екеуінде де он все мерей сұрағыңды өсе екі ж жиырма екі н екі жүз қазір екі жүз елу бет екі жүз жиырма екінші есеп па мынаны болдыңдар ба иә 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 болды екі жүз жиырма екі ма хтк берілгені тбір берілген р бір берілген т екі берілген р екі берілген алу керек альфаны р бір альфа р екі тең р ноль бір қосқан альфа т екі бөлеміз біріне қысқарып нау. мынау мынау мына Mınalarda, alfalarda bir jaka çıkaralım da, R'larda ne kadar çıkaralım? Alfa'nın yaksanatıdan çıkarız göreyim. Ostan. Alfa'nın tabasını bolsasam bölem. Ne yapıyorsun болма мыны тақырыпты бастайышы болды ма иә иә так онда мынаны өшіп жабамын онда мынаны так сонымен мани өрісі магнит өрісі магнит өрісі деген материяның ерекше түрі болады ол қозғалыстағы зарядталған дайапта, бөлшекке сосын толғы бар өткізгіштерге әсер оның соған әсер еткендігі арқылы біз анықтай аламыз оның бар екендігін жоқ екендігін сосын негізгі қасиеттері ол мынау no. бірінші манит электр тоғын тудырады бірінші түсіндіріп аламын сосын жазасыңдар одан кейін электр тоғына қарсы ә... әсерге тигізетін бар соның әсерінен барып оның манитөің бар екендігін жоқ екендігін байқауға болады оның екі полюсі бар оңтүстік магнит полюсы және солтүстік магнит полюс олар қалай етеді? аттас полюстар оңтүстік пен оңтүстік солтүстік пен солтүстік бір біріне тебіледі ал аттастары тартылады сосын электр тоғының оң полюстан теріс полюстан бағытын ұмытуға болмайды өйткені соны мына жерде пайдаланадын параллель екі өткізгіштер бір бағытта қолған кезде олар бір бірінен әсерлеседі ол қандай бағыттар бірдей болатын болса олар бір біріне тартылады да а әртүрлі әр қарама қарсы бағытта қозғалса онда олар тебіледі өткізгіштер себебі оның жан жағында пайда болатын мына манит өрісіне байланысты ол сосын оны манитөін сипаттайтын шама ол мант индукция векторы а манит индукция векторы дегеніміз ол мына майт өрісіне енгізілген тоғырып әсер ең үлкен күштің ток күшімен өткізгіш ұзындығының көбейтіндісіне қатынасын айтады Қа. мынау ток күші мынау ұзындық мынау оның бағытын оның бағытын негізі оң ә, бұрғы ережесімен анықтайды бірақ көп оның бұрғы ережесідейді жаңаы одан қалса ж оң қол ережесі дейді сонымен де сон байланыстыруға болады бірақ ол негізі май ицявекторның бағытын оң бұрғы ережесі анықтайды ол деген сөз не ол оны мысалға май мына бұрғыны бүйтіп бұрайтын болсаң стопор бар ғой кәдімгі стопор сол айналғанның арқасында ол алға қарай жылжиды деген мағынада соы айналғанның арқасында ол май индукция вектор айналады да и содан алға қарай енген жәнедегі штопырымыз ә, ол токтың бағытын көрсетеді негізі негізі майт индукия векторның бағыты ол майнд тілшесінің бойымен бағытталады Майнд тілшесінің бойымен оңтүстіктен солтүстікке қарай шыққан кезде солтүстіктен оңтүстікке қарай бағытталады соған мән беріңе өйткені сол қол ережесін айтқан кезде топ, неге апарып қоямыз арасына қоямыз сосын магнит өтімділігі деген бар ортаның матк магнитті қасиетін сипаттайтын шама ол ана катушкадағы магниттік әсерін анықтауға болады мысалға катушканың ішіне темір үзіе салсаң магниттік әсер күшейеді көбейеді вот сол мысна осыменаы мынау б деген магнит несі ә, темір здіке салған кезде мына б нөл темір салмаған кездегі магнит индукция олар металдар май көсімдігіне қарай үшке бөлінеді Ферромагнетиктер, одан кейін парамагнетиктер, диамагнетиктер. енді ампер күші дегеніміз толы бар өткізгішке майт өз тарапынан жердетін ететін ол жаңағы майтукя векторынан шығады ғой бұрынғыдай so, мына жердегі индукция векторымыз б деп отырғанымыз ф деп отырған ампер күшіміз л деп отырғанымыз сол өткізгіштің ұзындығы енді ампер күшінің бағыты сол солқырежесімен анықталады оны қазір айтамыз одан кейін лоренс күші деген қозғалыстағы зарядталған бөлшекке әсер ететін майит өз әсер ететін күш ол да сол ампер күшінен анықтауға болады міне айдың орнына мына айдың орнына апарып мынаны к бөлінген т қоямыз да сөйтіп л мен qдың орнын ауыптырсақ л бөлінген т бізге с бөлінген т немесе жылдамдық береді міне сонда ампер күшін мынатге түрленд осы лоре күшін береді енді оның түрлері көп негізі шығар но мына ыңғайлы жол да бізге өйткені қалып қозғалыс деген нәрселерді біз білеміз ғой оңайлау да бізге а сосын бұл да жәндегі Лоренц күшінде ампер күші сияқты жаңағы сол қол анықтауға болады міні алақанымызға естеріңде болсын есеп шарын кезде мұқият болыңдар алақанымызға май индукция вектор кіреді міне мынау төрт саусақ ток күшінің амп... ә... ә... бағытын береді мына жақ плюс мына жақ минус мынау ә... нені береді ампер Лоренц күшінің бағытын береді есеп өте көп келеді мынаған осы жерде мынау бізде бізге қарай бізден ары қарай деген нәрселер бар бізге қарай бізден ары қарай болатын болса мысалы бізге қарай бағытталатын болса нүкте болып көрінеді да ортасында ал егер бізден ары қарай кететін болса онда крестик болады ортасында мына штопордың мына жерде көріп тұрсыңдар ма ұшы бізге қарай болса мына арт жағы бізден ары қарай деген енді күш момент деген сол бұрынғы баяғыдай м тең F көбілген л просто мына жерде лоренс күшін ампер күшін әкеп қоятын болсақ біздің жәндегі күш моментіміз мынандай түрге келеді әртүрлі қалайын ыңғайлы мысалы мына жолмен шағар болады немесе мына жолмен шағар болады так одан кейін кернеулік деп отырғанмыз сол баяғы күштің зарядқа қатынасы күштің орнына мысалға лоренс күшін қоятын болсақ мына жерде заряд пен заряд қысқарып кетеді да кернеуліктің формуласы шығады міне мына түрде болады немесе мына түрде синус енді көбінесе бермей қалса тоқсан градус деп есептейсіңдер тоқсан градуста синус бірге тең мыналардың бәрі жазылып тұр мына жерде не екенін индукция векторы деген бәрі енді электр қозғаушы күші де сондайн баяғы сол күштің ә, жұмыстың зарядқа қатынасы жұмыстың орнына фсті қоямыз фтің орнына жаңағы лоренс күшін қоямыз стің орнына лды қоямыз сонда зарядпан заряд ұқсап кетеді да в б л шығады мысалға міне мына жерде синус жоқ па значит ол бірге тең деген сөз енді қисықтық радиус деген жа, жаңағы магнит өрсін енген зарядталған бөлшек траекториясын жаңағы сол қол ережесіне ампер күшімен лоенс күшінің бағтының арқасында оңға солға жоғары төмен бізге қарай бізден ары қарай деп белгілеп не қылуы мүмкін да бағытын өзертін сол кезде мына қисықтық радиусты көрсетеді оы қалай траекториясы өзгеретіндігін оның бағыты ампер күшімен мынлор күшімен ньютонның үшінші заңын теңестіреді да ол жердегі үдеудің орнына центрге тарс үдеуді апарып қояды сөйтіп мына екі күшті теңестіреді бір біріне и мына жерде қарасаңдар р шығады қисықтық радиус кәдімгі исқтыас шығады сосын естеріңде болсын мынау шеңберо қозғалыс болғандықтан ценрта болғандықтан сызықты жылдандықты ұмытуға болмайды никак ұмытуға болмайдысоны апарып ана жақа қойып көбінесе осы жерден периодты жиілікті соай есепте екінші энергия арқылы түрлендіруге болады осыны мына кинетикалық энергиядан жылдамдықты тау болады да сөйтіп соны апарып жаңағы қисық градусқа қояды мына жерге мін жылдамдықтың орнына сонда массаның түбірінің ішіне кірген кезде массаның квадраты болады квадраттың квадраты қықарады да мынандай шығады бұл энергиялар бірдей болған кезде деген жағдай бұда да жаңағыде мынау орындалатын сосын магит өрісінде қозғалуы мүмкін бөлшектер мына альфа бөлшек гель атом ядросына екі протон екі нейтроннан тұрады заряды оң электр өрісі магнит өрісінде нашар ауыттиды себебі ол ауыр бетта электрондарғана бір электроннан тұрады заряды теріс электр өсі манит өіне жақсы ауытиды себебі жеңіл өйткені салыстырмалы түрде ол өйткені неге бір протоннан бір электронның массасы айырмашылығы бір мың сегіз жүз есе электрон жеңіл келеді а протон ауыр келеді а протон мен нейтронның массасы жоқ та бір біріне тең гамма сәулесі электромагит толқын ешқандай бөлшектен тұрмайды заряды жоқ значит заряды жоқ болса электр өсімен маит төсіне ауысмайды протондар ағыны бір протоннан тұрады заряды он электр өсімен манит төсіне ауықпийды келесі электрондар ағыны бір электроннан тұрады заряды теріс электр өсі мат жақсы ауы кеді себебі жеңіл салыстырмалы түрде жаң бетта сияқты да нейтрондыр ағым бір нейтроннан тұрады заряды жоқ электр өсіні манит өсіне ауысқымайды неге жоқ, өткен. Өткен заряды жоқ өйткені өйткені заряд жоқ па значит жан жағында магнит өрісі пайда болмайды так магнит өрісін өстіп бөліп бөліп өтемін бөл мынау қазір өткенің есептері бар алдымен сендерге мына жерге дейін көшіресіңдер көшіріп болған кезде айтасыңдар маған міне маға май дейсіңдер да мынаны көшіріңдер көшіру көшіріп алыңдар и сосын жаңағдегі түсінбеген жерлерің болса айтыңдар болғаннан кейін мен ар төмен қарай түсіремін жаза беріңдер давайте так ә, екінші екінші топ сұрақтарыңа мен сендерге только ауызша жауап бере аламын мен Өткен, мынаны қазір балдар жазапта, да сондықтан сұрақтарың болса қоя беріңдер мен сендерге ауызша микрофон арқылы жауап беріп отырамын не дейсіңдер оған